11-ші дәріс – транспорттың жаңа түрлері – электромобильдер, жеңіл электротранспортты құралдар. Электромобиль – дөңгелектері, аккумулятор батареяларымен қоректенетін электромотордан шығатын транспорт құралы. Алғашында ол Англияда, Францияда 19-шы ғасырдың 80-ші жылдарының басында, яғни үштен жану автокөліктерінен ертерек пайда болды. 1899 жылы Романовпен құрастырылған транспорт құралы электрлік болып саналды. Мұндай машиналарды ауырлық электродвигателі 1 килограммға, электросыйымдылығы 20 ватт сағатқа болатын, қорғанысы аккумулятор батареяларымен қоректенді. Қуаттылығы 20 киловатт двигателі 1 сағат қоректендіру үшін массасы 1 тонна қорғасынды аккумулятор қажет болды. Сондықтан іштен жану двигателдерін шығарғаннан кейін автокөліктер өндірісі қарқынды ұлғая түсті. Ал электромобильдер маңызды экологиялық мәселелердің туындауына себепші болды. Біріншіден, климаттың өзгеруіне әкелген залалы. Екіншіден, генетикалық тұқым қуалаушылық негіздерінің бұзылуынан болған. Көптеген адамдардың иммунитеттерінің төмендеуі. Электромобильдің қоректілігі әр кімге ұнамады. Бірінші кезекте ол зиянды заттар бөлмейді. Екінші артықшылығы құрылысының қарапайымдылығы. Электродвигательдердің транспортты құралдарға тән жақсы сипаты бар. Аз жылдамдықта айналу уақыты көп. Бұл фактор бір орыннан қозғалғанда немесе жолдың қиын жерлерін өту үшін өте маңызды. Үшінші артықшылығы екінші жағынан қарағанда, яғни электромобиль қарапайым. Автомобильге қарағанда қатты күтімді қажет етпейді. Жөндеудің аздығы, майды көп қажет етпейді, суыту жүйесі қарапайым, ал отын жүйесі мүлдем жоқ. Бірақ электромобиль біз ойлағандай қарапайым емес. Оған кернеуліктің күрделі, түрлендіруші және орналастырылуы қиынға соғатын көп деген ауыр және үлкен аккумуляторлар керек. Басты кемшілігі батареяның электросыйымдылығының аздығы, литрлік бензин багының салмағы 50 килограммды құрайды. Бұл жанармай жарты мың километрден астам жолға жетеді. Мәселелер электромобильдің отынан энергияны өндейтін алғашқы электроэнергия көздерімен қоректенумен шешілді. Электроэнергия көздері сутегі мен оттегінің қолданатын отын элементтері болып табылды. Оттегі ауадан алуға болады, ал сутегі сығылған немесе сығылмаған түрінде, сонымен қатар гидриттерден алуға болады. Көптеген бастаушы автомобильдердің фирмалары электромобильмен жұмыс істейді және кемелерде белгісіз машиналарды жиі көруге болады. Әлемде әйгілі электромобильді Польшада әзірлейді. 200-ден астам даналардан шығарған. Шығыс Германияда көлік систем техник 10 түп тұлғаларын шығарды. Ең әйгілі электромобиль Польшада шығарылды. 200 мыңнан астам данасы шығарылды. Мелекс автомобилі, электромобилі қарапайым типті, 2,4 және 6 орындықты цех бөлігі ретінде қоймалық жұмыстарға арналған. Массасы 880 кг, прицеппен 900 кг-нан артық, жүріс қоры 70 км, максималды жылдамдығы 20 км/сағат. Электромобильдердің ішінен ең үлкен және қызығушылықты тудыратын бұл аралас электрлік привод бар жеңіл электротранспорттар. Солтүстік Америкалық F Global Motors компаниясының
президенті Ли Якокнанның ойынша, көп ұзамай электромоторлы двигательдер бір-бірімен екі орынды мини-электромобильдер, ал көбінесе электровелосипед әрбір американдықтың гаражында тұратын болады. Болжамға сәйкес, жақындағы 10 жылдықта сатылатын индивидуалды электротранспортының көлемі әлем бойынша 10 миллиардты құрайды. Америкалық мамандардың болжамы бойынша 20-шы ғасырдың аяғында екі дөңгелекті педальды машиналар автокөліктерді шығарып тастайды және біртіндеп негізгі қозғалысы болып табылады. Осындай болжамдардың негізі болып жатқандардың жалпы көрінісін нақтылайды. АҚШ пен Германияда автокөліктерден қарағанда велосипедтер көп сатылады. Велосипедшілердің шексіз тізбегін Дания, Голландия, Швеция және еуропалық басқа да елдердің жолдарында көруге болады. Электровелосипедтің екінші рет дүниеге келуі 1994 жылы Жапон компаниясы Yamaha қосымша электроприводты жаңа велосипед шығара бастады. Ал қазір осы фирманың конструкциялары үшін ұрпақ электровелосипедтің моделін құрды. Өткен жылы тек Жапонияның өзінде ғана 250 мың екі дөңгелекті гибридтер сатылды. Yamaha-дан кейін электровелосипед өндірісі мен Honda, Sanyo, Mitsubishi және Suzuki компаниялары айналыса бастады. Мамандардың болжамы бойынша 1-2 жылдан кейін электровелосипедтерде миллиондаған жапондықтар жүретін болады. АҚШ пен Германияда жеңіл автомобильдерден велосипед жыл сайын автомобильдерге қарағанда көп сатылады. Дания, Голландия, Швеция және Еуропаның басқа елдерінде велосипедшілердің шексіз тізбегін жолдарда байқауға болады. Жапонияның әрбір екінші тұрғыны күнделікті велосипедпен жүреді. Ал Токиода кешкі уақытта жолдың барлығы велосипедпен толады. Қытайда 500 миллионнан адам жұмысқа велосипедпен барады. 1994 жылы Yamaha Жапон компаниясы қосымша электр жетегімен жүретін велосипед шығарды. Бұл электровелосипед өте ыңғайлы, экологиялық, таза транспорттық құрал. Ең маңызды шығыны талап ететін және гараж бен аялдама мүлдем аз орын алады. Қазіргі электровелосипед аз шығындар мен кішкене орынды талап ететін экологиялық, таза, ыңғайлы көлік болып табылады. Горизонталь жолда электровелосипедтен кез келген туристік велосипед басып озады. Электровелосипед құрылысы электропривод тоқты тек қана педальдарға басқанда өндіреді. Аяқпен жұмыс істемей, немесе жылдамдықты 20-24 км сағатқа дейін жеткізгенде мотор автоматты түрде өшеді. 11-ші дәріс аяқталды. 12-ші дәріс. Транспорттың жаңа түрлері монокар, ұшқышсыз ұшақтар, гелиотранспорттар. Жоғары қуаттылығы бар энергияны конденсаторлық жинаудың аралық энергия көздерін қолдану мен отандық элементтер массасын азайту мүмкіндіктері жасалуда. Электромашинасымен байланысқан супермаховиктік аралық энергия жинақтағышы ретінде қолдану өте эффекті болып саналады. Супермаховик тұтқыр орталықта волокндар мен жолақтардан дайындалған маховик. Супермаховиктің энергиясы аз, литтік маховиктердің берілген параметрлерінің мәндерінен бір қатар үлкен. Сонымен қатар оның қауіпсіз жарылу қасиеттері бар. Профессор Гулиямен ұсынылған электромобильдің жаңа концепциясы бойынша электр және
автокөлік құралдарының максималды унификациялау және жақындатудан тұрады. Мәскеу мемлекеттік индустриалды университетінде ЗИЛ-мен бірлесіп жаңа планетарлы диск, вариатор негізінде сатысыз беру қорабын құрастыру жұмыстарын жүргізуде. Дисктік вариатор негізінде сатысыз беру қорабының жаңа концепциясы, жеңіл көліктерде қалай қолданылса, электромоторлы энергия көзінде қосатын жүк көліктері мен автобустарда солай қолданылады. Қалай болса да электромобильдерге деген сұраныс көп. Сонымен қатар оның бәсекелестік жоқ орындар бар. Ұшқышсыз тікұшақтар. Ұшқышсыз масса бойынша ерекшеленеді. 10-15 тонналы гигант авиамодельдермен салыстырылатын жарты килограммдық салмақтағы аппарат биіктігімен және ұшу ұзақтылығымен ерекшеленеді. 5 килограммға дейін ұшақсыз ұшатын аппараттар кез келген кіші алаңнан ұша алады және сонымен қоса 1-2 километр биіктікте көтеріледі де ауада 1 сағаттан кем уақытта болса да ұша алады. Ұшқыш барлаушы секілді оларды мысалға орманда немесе тауда әскери техника мен террористерді табу үшін қолданылады. Ұшқышсыз класының микромассасы небәрі 300-500 грамм. Көрнекті түрде айтсақ, терезеге қарауға болады. Сондықтан оларды қалалық шарттарда қолдануға болады. Күн мобилі. Бұл жарық энергиясы электр токқа айналдыратын, ауыр двигательмен зарядталатын, аккумуляторларды қоректендіретін үлкен қуатты фотоэлектрлік айналыспен жабдықталған электромобиль. Мамандар күн транспортты толығымен автомобильмен бәсекелесуін болжайды. 1,5-2 киловатт қуаты күн батареялары, күн мобильдері 100 есе двигательдерге ие автомобильдерге жете алады. Болашақтық транспортты құралдарын құрастыру күн мобильдерінің жарыстарында өңделеді. 12-ші дәріс аяқталды. 13-ші дәріс. Транспорттың жаңа түрлері монорельсті жолдар, мотор вагондар. Монорельсті жүйе үлкен қалаларға арналған, бірақ жоба авторлары қала маңындағы аймақтық тұрғындардың ұмытқан жоқ. Электр және жанармайлы двигательдермен жүретін транспорт құрастырған. Мысалы, қоғамдық қала аймақтық транспорт Максируф бұл автобус жүргізушіні есептемегенде 10 жолаушыны тасымалдай алады. Компания өзінің концепциясы бойынша 1988 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Roof International 16 спонсоры бар. Олардың қатарында бірде біреуі авто өндіруші емес, бірақ даниялық филиал Siemens және энергетика және қоршаған орта министерствасы бар. Аналогты, бірақ шындыққа негізделген жоба бойынша ағылшындар жұмыс істеуде. Ультра деп аталатын монорельсті жоба компаниясының бірнеше рет 2004 жылға дейін жүзеге асырды. Ал 2002 жылдың қаңтарында Кардиф қаласында тәжірибесін жүзеге асыратын. Егер тест нәтижесі қанағаттандырарлықтай болмаса, онда ультра желісін бірнеше Кардифте, кейін Ұлыбританияның басқа қалаларында да орналастырады. Құрастырушылардың негізінше, біріншіден олардың электротранспорттары қоршаған ортаны ластамайды, екіншіден ол жеңіл, үшіншіден визуалды енуді минимализациялайды. Алды және соңнан ультра қауіпсіз транспорт. Қазіргі монорельсті жолдар электр тарту күші орнатылған. Олар аз шу шығаратын, ауа бассейн ластамайды. Монорельсті жол пойыздары бір немесе бірнеше вагоннан құралуы мүмкін. Максималды жылдамдығы 70-125 км сағат, тасымалдау қабілеттілігі 40 000 жолаушы сағат. Жерасты метрополитендерінде 2 есе арзан.
1950 жылдың аяғында көп деген шығындарға байланысты мотор вагон, прицепті вагон концепциясы қазіргі заманғы мотор вагондарға ауыстырылды. Магистральдарда шыға алатын қала темір жолдары мен метрополитенде салыстырмалы жоғары жылдамдықпен аялдамалар арасындағы қысқа арақашықтықтар мотор осьтері көп поездарды талап етті. Қала маңы және аймақтық жолаушыларды тасымалдауына локомотив тарту күші бар поездары қолданылды. Локомотив тарту күші бар поездар жолаушы ағындарының өзгерістеріне лезде әсер ететін тығыз қозғалыс графигін енуіне байланысты S-бан және аймақтық поездарда станцияларының өту қабілеттілігін төмендеуіне орай қысқартуға тура келді. Осыған байланысты альтернатива ретінде мотор-вагонды поездар қарастырылды. Интерсити қала аралық поездар жүйесінің даму кезінде орын ауыстырмайтын вагондар халық аралық хабарламада Евросити поездарын алмастырды. 13-ші дәріс аяқталды. 14-ші дәріс. Транспорттың жаңа түрлері жолаушы таситын жоғары жылдамдықты трубопроводтар. Бұл жоғары жылдамдықты жолаушы трубопроводты Fast Tap System деп аталатын ағылшындар ойлап тапқан FTS кәдімгі темір жол релісті салынған құбыр жүйесі. Мұнда сондай-ақ жолаушы ағынын қабылдауға арналған N станциялары бар. Артықшылықтары біріншіден экологияға зиянсыз және жолдағы пробкалар болмайды. Екіншіден бұл бүкіл жалпы қолданыстағы көлікке альтернатива болып табылады. Үшіншіден FTS арзан. FTS-тегі ең шығындысы станцияларды тұрғызу. Қалғандары оңай, капсулалар автомобильдерден арзан, барлығы автоматтандырылған. Жолаушылар құбырларда жылдамдықты, тыныштықты қамтамасыз ететін вакуум керектігін ойлап тапты. Ал ішіндегі капсула еш уайымдаусыз диванда, теледидарымен уақыт өткізуде қамтамасыз етеді. Капсула еш бір басқару құралдары жоқ. Fast Tap System капсулаларын барлығы бірдей жылдамдықпен қозғалады. Бұл электр тоғымен қоректенетін болады, бірақ қалай екені әлі белгісіз. Әрбір станцияның вакуумды құрылғыларында бірнеше капсула сақталады. Жолаушылар компьютерге келіп, бағыттарын таңдап, төлеп, күтіп тұрады. Жолаушы лифтіге кіргенде вакуум автоматты түрде жабылады да, капсула горизонтальды қалыпқа келіп, станциядан шығады. Басты құбырды 420 км сағат жылдамдықпен жүреді. 14-ші дәріс аяқталды. 15-ші дәріс – транспорттың жаңа түрі жеке ұшатын аппараттар. 1956 жылы Helipstors компаниясының вертолет құрылысы миниатюрасының үлгілері нің бірін жасады. Ол ротокукле аталатын америкалық әскери ұшақтарға арнайы жасалған болатын. Ұшақтар өз жақтарына фронт линиялары арқылы осы вертолетте оралу керек. Парашютпен бірге лақтырылған ротокуклені ұшақтар бірнеше минут ішінде жиналуы керек. 10-ші қаңтар 1954 жылы тәжірибелі ротокукле белгілі аспанға көтерілді. Saunders Roe ағылшын авиациялық заводымен келісім шарт жасалды. Нәтижесінде 1961 жылдың соңында 12 ротокукл құрастырылып, 7 әскери және 5 азаматтық жеке ұшуға арналған тағы бір құрылғы ракеталық ранец жасалынды. Оның әр түрлі атаулары бар. Small Rocket Lift Drift, Bell Rocket Bell Personal, Jet Bug, Jet Fest және тағы басқалары. Ең бірінші техникалық іске асыруы Bell Airsoft
компаниясының инженері Уэндл Мур жасады. 1953 жылы ол ранец жасау жұмысына кірісті. Сол кезде ранец кішкентай ракеталық көтергіш құрылғысы деп аталды. Алғашқы түрін осы ранецтің 1958 жылы Мур өзі сынаған. Ранецті нағыз қауіпсіз етіп жасау қиынға түсті. Соңында 4,5 метр биіктікке көтерілген 20 секундтық ұшуға қол жетті. Келісім шартқа отырғаннан кейін 280 фунттық ракеталық двигатель құрастырылды. Қауіпсіз отының ретінде сутегі қышқылы пайдаланылды. Көліктің жалпы курсы видеодәрісі осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.